хабар агенттігі ұсынады қазақстан республикасының ақпарат және байланыс министрлігінің тапсырысы бойынша астана телефильм әлия уәлжанованың менің туыстарым атты кітабы бойынша бас автор Лайла ақынжанова сценарийін жазғандар александр кан михаил беляков қоюшы режиссерлар бахтияр сейтқазиев айбек дайырбеков қоюшы операторлар талантбек ақынбеков евгений крахмаленко монтаждаушы режиссер максим мироненко бас суретші муниса гулиева композитор Марзали жиенбаев атқарушы продюсер Гүлмира шәміл кеңесші валентин ополевбасты рөлдерде ғани қолжанов маржан қазыбаева Султан каримова алсаң Кенебаев, оразхан кенебаевтзім меруерт Өтекешева және басқалар тапаншадан атады бірақ альбина немересін денесімен қорғап қалады мика ұрланған мәшинемен қылмыс орнынан қашып кетеді бұл сұмдықтан бәрінің төбесінен жай түскендей болады альбинаны ауруханаға қалып кетеді алайда ер жүрек әжесі қалай болмасын тойды өткізіңдер деп талап етеді жастар некеге отырады бірақ той саяхатынан бас тартады түнде сапар миканың машинесінің тау шатқалынан құлап жанармай багының жарылып кеткенін естеді құдайым ау ең қиыны кітап жазу шығар деп жүрсем оған ат ойлап табу одан да қиын екен көкейге қонатын кітаптың аты коммерциялық табысыңның отыз пайызын құрайды натали сеніңше кітаптың аты міндетті түрде көзге ұрып тұратындай ерекше болуы тиіс пе өзің ойлашы дүкенге бір оқырман келді делік ал сөрелер кітапқа толып тұр мұқабалары керемет атаулары адам қызығатындай жарнамалануы да тамаша сосын не болады ол сенің шағын бірақ өте қызықты кітабыңды қалай табады білмеймін талғат бүгін түнде жүзге жуық ат ойлап таптым мысалы мысалы перзентханада ауыстырылған сәби ту натали осындай іске алғысыз атауды мен естімедім деп есептейік әрі қарай көне бойтұмардың құпиясы сәл тәуірлеу бірақ мазмұнына сай емес тағы жарайды үйге қайтып оралу онша емес менің үлкен қазақы шаңырағым ше Қалай? жақсы бірақ бұған ұқсас кітаптар толып жатыр ғой әлде жай әбеновтер десек натали неғұрлым қарапайым болса соғұрлым жақсы жарайды бірақ менің кітабым не туралы туыстарым жайлы сондықтан менің туыстарым десек қалай менің туыстарым неге солай атамасқа менің туыстарым міне айталық мен оқырманмын мыңдаған кітаптарды көріп тұрмын ғашықтық құштарлық атыс шабыс фэнтези әйелдер романдары эзотерика кенет менің туыстарым мұқабасы әдемі ерекше ештеңесі жоқ бірден қолыңа алып көргің келеді Қарапай тым қарапайым атау емес пе иә қарапайым сонысы менде қызықты ғой натали иә айтпақшы әне дұрыс жолда екеніміздің нышаны ана жүргендер кім сенің туыстарың ғой қандай әдемі альбина тәтені нешеде шығарады екен он де бірақ мамамды білесің ғой индира бүкіл таныстарын аралап мейірбикелермен күтушілермен бәрімен сүйісіп қоштасып боламын дегенше қанша уақыт өтеді меніңше ол үйге сағат екіден ерте бара алмаймыз альбина тәте мика туралы әлі естімеген шығар жоқ оған әлі айтқан жоқпыз мамам миканың өзін атқанына қарамастан қатты қайғыратын шығар иә yeah, қуанатын не бар сұмдық жағдай есіңде ме да естігенде қатты жылады ғой ауырып қалама деп қатты қорықтым өліммен алғаш бетпе бет, -бет, -бет келгенде солай болатын мұхтар мен айсылу үшін бұл сұмдық оқиға болды олардың құрдасы құрстасы өлді Айсылу сол сәтте өзінің бетіне миканың қышқыл шашқанын есіне алмағанда шығар адамның жаны деген сол шығар оны ешқандай сөзбен түсіндіре алмайсың жанна бүгін бір сөретші ғыздың еңбегін көрдім оны қалай тапқанымды кейін айтам. көргендерім ақылға сыймайтын ғажап дүние ғаламды қалай сезінеді десеңші өзі салған әрбір нәрсенің ішіне еніп кеткендей әсер қалдырады суретті қарындашпен де қылғаламмен де емес саусақтарымен саладытармен Саусақтарым сендерді әлі үйде шығар десем үйленген түрлерің осы ма мүлде жоламайсыңдар жоқ біз альбина тәтеге арнап әртүрлі кітаптарды көбірек сатып алайық деп жүрміз ол ауруханада күлкілі детективтерді ұнатып қалыпты оны өзімізбен бірге той саяхатына ала кеткіміз келеді көп бақылап мазамызды алмау үшін міне талғат сен әлі білмейсің ғой түсіндірейін айсұлу мен мұхтар альбина тәтені де ала кету үшін билеттерін кері өткізді аралға кейін баратын болды керемет қой мен де сөйтер едім иә әжең ә, болмағанда қазір қайда болатын едің жігітім альбина тәте ғажайып әже ол күнді еске түсірмеңізші өтінемін болды болды жаным ал альбина тәте үшін бұлармен бірге аралға бару тосын сыйлық ол әлі білмейді біз төрт күн бойы оған аралдан теңіз жағасынан қоңырау шалғансып пальмалар жағажай құм туралы өтірік айттық ал бүгін оған тосын сый жасамақпыз ол былай отырып күрсінеді ғой содан соң ой қазір мына есіктен мұхтар мен айсылу кіріп келсе дүниедегі ең бақытты жеп болар едім дейді рас рас сөйтеді иә сол кезде біз кіріп барамыз содан кейін билеттерді көрсетіп сіз бізбен бірге баратын болдыңыз дейміз қызық екен менде одан да жақсы идея бар қане айтшы сосын бір сағаттан соң альбина тәтеге баратынымызды ұмытпаңдар түсінікті ме қысқасы былай істейміз, істейміз. қате естіген жоқпын ба индира ол қыз саусағымен сурет сала иә жалаң саусағымен әйнекке сурет салады саусағын бояуға малады да көрінген мөлдір нәрсеге сурет сала береді әйнекке таспаға тіпті ескі теледидардың экранына да қызық екен индира сен неге жылайсың а не болды саған бұның не ол қыздың көзі соқыр жанна соқыр иә yeah, көзі көрмейді бірақ әлемді біз сияқты көзі көретіндерден артық бейнелейді ол қызды қалай таптың Кездей соқ. ол туралы газеттен оқыдым сапарға айтып едім ол өстіп ахлеп пүхілеп отырасың ба оған жаның ашса көмектес деді сосын иә yeah, сапар сондай ол істің адамы білесің бе осының бәрі мен үшін өте маңызды сапар қор ашып сол суретші сияқтыларға көмектес деді мен осы іспен айналысқым келеді жанна осы шындап айналыссам деймін бірақ жүрексінемін сонда неден қорқасың түк шықпай ма деп қорқам. ол қызды да басқа біреулерді де босқа үміттендіріп қойсам кейін жұмысым дұрыс жүрмесе ештеңе шықпаса қайтемі индира сөзді ғой. сен не түсінбедің бе сапар саған осындай маңызды істі ұсынса онда ол да мойнына жауапкершілік алады ол әрдайым жаныңда болады еркектің айтқан сөзіне емес істеген ісіне мән бер түсінікті ме мен ол қыздың көрмесін европада ұйымдастырғым келеді қолымнан келе ме қалай ойлайсың әрине индира баста дереу іске кіріс Қайтем. сапар тамақ ішпе ерте кетіп Кәне ең болмаса шай қояйын рахмет дәрие ішкім келмей тұр бірдеңеге ренжідің бе сапар бір нәрсе болды ма мен микаға байланысты полицияда болдым нұрлан қайда ол көрінбейді ғой ол жоқ келіссөзге кетті әке шешем қайда олар миканың шешесіне көңіл айтуға кетті менің де баруым керек еді бірақ бара алмадым мика менің баламды атты ғой мұны кешіру маған қиын мүмкін дұрыс демеген шығармын дария мен полициядан келіп тұрмын бір жаңалық бар өте күмәнді жаңалық күмәнді сапар мені қорқытпа карла қой енді үш күннен бер жылап жүрсің жүйкем жұқарған ба білмеймін мика қанша жамандық жасасады да бір жанып жатқан машинаның ішінде қалғанын ойласам мика өзін өзі ұстай алмайды бұл жолы да сөйтті осының бәрі оған неге керек білмеймін мика күнде түсіме кіреді жайбарақат еп күліп жүреді қойшы карло онсыз да күннен бері ұйықтай алмай жүрмін саған не болды микамен араласпайтын едің ғой қазір сендерге бір нәрсе айтайын тек күлмеңдер сосын ешкімге айтпаңдар жарай ма ол не тек жаман ойламаңдар жарай ма өлетін адам өлді ғой мен бәрін түсінемін мика енді жоқ бірақ бір жұмбақ нәрсеге тап болдым сапар бірдеңе деш өтнем? осы әңгімені бекер бастадым дәрия машинаның ішінде өртеніп кеткен мәйітке сараптама жасаған екен машина үлкен биіктіктен құлаған ғой жанармай бағы жарылған оны білем ғой сапар Меканың қазасы сұмдық қайғылы оқиға аяғына дейін тыңда дария машина құлаған жерден бір адамның емес екі адамның мәйіті Екі? машинаның ішінен табылған мәйіт бүкіл сараптаманың нәтижесі бойынша енді қалай айтсам екен не айтсаңшы сапар не айтсам Бұлай дария өртенген машинаның ішінен табылған мәйт миканікі емес ал екінші мәйт түгі қалмай жанып кеткендіктен кім екенін анықтау мүмкін емес сонда бұл қалай тергеу жүріп жатыр сірә машинаның ішінде микадан басқа тағы бір адам болған сияқты міне солай ол кім сапар қазір анықтап жатыр ал екінші адам мика ма жоқ ол емес пе дария сен алаң болма саған айтқаныма өкініп қалдым полиция бәрін бақылау қалған. мен тек естігенімді айттым сонымен машинада екі адам болған бірақ екі адамның біреуі мика ма жоқ па ол жағы белгісіз. мика өлді ғой Карла. бірақ кеше қатты қорықтым бұл түнде болды енді ұйықтай бергенімде смска келді сипалап телефонды алып қосып қалсам микадан хабарлама келіпті есің дұрыс па қойшы рас па ант етейін міне кешегі күн бірақ сөзі жоқ хабарлама сөзі жоқ енді бәрі түсінікті миканың телефоны қайда екенін кім білсін біреу ұрлап алды ма әлде полицияда жатыр ма yeah, біреу жай баса салуы мүмкін ғой мика телефонын біреуге сатқан шығар ақшасы жоқ еді ғой таныстарының нөмірі қалып қойған бірақ мен бәрібір қатты қорықтым қорықпағанда маған микадан хабарлама келсе қорыққаннан өлетін едім сендер сендерде қой миканың нөмірін өшіріп тастайын. кім біліпті мен де өшірейін мика қоңырау шалып қалсаш. тыңдап та ғой бірден жүрегім тоқтап қалар үйіңізге қош келдіңіз альбина тәте алматыдағы ер жүрек әйел және алматы облысындағы ой ауруханадан шыққан қандай жақсы ол жақта бәрі маған ауыздарын ашып сүйсініп қарады мама бұрын сен мені жаныңнан бір елі жібермейтін едің енді мен сені жібермеймін кішкентай бала сияқты жанымда отырасың альбина тәте қазір айсұлу мен мұхтар сізбен сөйлеседі солай ма алып келдім отырыңыз қазір қосам олар дайын шығар қана айсұлу мен мұхтар қалыңыз қалай әже сізге не әкелейік әже деп демалып жатқан жерінен күнде сөйлесіп тұрады мені сөйтіп қуантты көрсеңдер ғой керемет жер дейді иә керемет иә мама олар сондай айсұлу мен, мен бір минутта сөйлескен жоқ тек сізді сұрай береді Алғаны. ғана қане қайда олар мұхтарды көргім келіп тұр ой мынау солар ғой мен сендерді көріп тұрмын Эй, ә, мен мұндамын ауруханадан шықтым жағдайым жақсы альбина тәте бен, үйге аман есен қайтып оралуыңызбен айсұлу ұжаным, мұқтар күнім менің сендерді көріп қуанып тұрмын айналайындар ал қалай демалып жатырсыңдар теңіз қалай күн ыстық шығар а қатты ыстық әже тамаша боп тұр су керемет өз денсаулығыңыз қалай денсаулығым жақсы қолым жасылды дәрігер қарасты ғой ал онда демалып көңіл көтеріңдер Мен ойлап уайымдамаңдар менің жағдайым жақсы айналайындар альбина яғни әже сізге я айтайын дегенім қазір менің осы жүргенім сіздің арқаңызда ғой сізге бірдеңе болса мен мен білмеймін мен сірә мұхтар жаным есіңде болсын айналайын сен маған ешқандай қарыздар емессің менің орнымда болса кез келген әже дәл солай істер еді сіз кез келген әже емессіз альбина тәте сіз ерекше адамсыз мұхтар екеуміз сізді өте жақсы көреміз ой сендерді қандай жақсы көрем. тек сен айсұлу мүлде күнге күймепсің күнге күйген зиянды ғой альбина тәте мен қолшатыр тұрстап жүремін өте дұрыс биыл күннің ыстығы қатты дұрыс депсің. бәріңді қатты сағындық көп замай келеміз неге көп замай келесің менің есебім бойынша әлі тоғыз күн демалуға тиіссіңдер тоғыз күн тез өте шығады көп замай кездесеміз альбина тәте үйге қайтып келгеніңізге қуаныштымыз жарайды біздің бәріміздің орнымызға демалыңдар ештеңені ойламаңдар сендерді құшақтап беттеріңнен сүйдім бізде көріскенше көріскенше кездескенше жаным айналайындардария қоңырау шалыпсың мен тез келдім не болды дәл осы жерге шақырғаныма таңғалған жоқпысың нұрлаш жоқ не болыпты бұл жер саған таныс сияқты көрінбей ме жоқ ештеңе есіме түспей тұр оны неге сұрадың әне ана жерде сол күні есіңде ме гуканың туған күнінде ана жерде мен апатқа ұшырадым сол жерде ме кешір қай жерде апатқа ұшырағаның есімде қалмапты ол оқиға дәл сол жерде болды сол күні ғыны... сенің мәшинең де тура осында тұрды менің мәшинем бе оның апатқа не бар сол күні ғыны... кеңседе болдым ғой деймін иә yeah, кеңседе болдым жоқ нұрлаш сен кеңседе болған жоқсың мен арамызда айтылмаған сыр қалмасын деймін бұны саған айтпасаң кейін өмір бойы қиналатын болам. құдай ау дария бәрі есіме Бәр сол күнгі оқиға түгелді есіме түсті иә есіме түсті қалай мама Сауғау мен. ой қыздарым менің қыздарым үлкейсендерде. де ақылдарың кірмеп тәлі иә yeah. міне <реклама> мен ажалдың ауысынан қалдым менің айтайын дегенім алланың берген әр әрбір сәтін пайдаланып өмір сүру керек екен бәріне разы болу керек түсінесіңдер Иә yeah. yeah. қандай жақсы айтпақшы әлгі мика не болды полиция ұстады ма өзің айтасың ба әлде мен айтайын ба не тағы не болып қалды менен бірдеңені жасырып тұрсыңдар ма не микаға не болды мама полиция сол күні ақ миканың ізіне түсіпті бүкіл қаланы аяғынан тік тұрғызған мика тауға барып жасырынбақшы болса керек құлжа жолына шығыпты содан соң биікке құзға қарай көтерілген жүрегім дүрсілдеп кетті қыздар бәрі жаман аяқталды ғой солай ма мама мика машинаны шатқалмен айдапты қатты мас болса керек ой жоқ әрі қарай айтпай ақ қойыңдар шынымен бәрі қайғылы аяқталды ма оның машинасы қыздан құлапты ой жоқ өте биікте болған ескі машин екен көп соғылғаннан жанармай бағы жарылып кеткен жоқ айтпа керегі жоқ мама сен мұны білуге тиіссің мика оның адам танығысыз бокүйген денесін тауыпты та. о құдайым мау! сол күні нұрлан сен екеуміз гуканы туған күнімен құттықтау үшін бұрылыста кездеспекші болып келіскенбіз Бәр есімде дария ол күн менің есімде білесің бе бі, сол бұрылыс жаңығын есіме түсті мен ана жерге келдім сосын сенің машинаңды көріп қатты қуандым сені ертерек көргеніме таң қалдым осы кездесуіміз сен үшін тосын -то сый болатын болды деп ойладым бірақ сол күні ғыны... мен жалғыз емес едім иә нұрлан сен индирамен бірге болдың мен сендердің сүйіскендеріңді көрдім жоқ шынымен де сен сол күні менің себебімнен сұмдық апатқа ұшырадың ба мен ана жаққа қарай жүгірдім ол жақтан машина келе жатты мен жолдың шетіне шықпадым нұрлан өзімнің шыққым келмеді осы уақытқа дейін айтпай жүрдің бе дария соны енді ғана айтып отырмын нұрлаш жүрегім қатта ауырды қалай қатты қиналғанымды білмейсің ғой кешір мені дария кешірші соның бәрі үшін кешір мен үшін сенің орның ерекше бөлек екенін білсең ғой сені қандай жақсы көремін десеңші сұлу бәрін қосылып не шығарып жүрсіңдер альбина апаны алдамақ болдыңдар ма бұл біздің альбина тәтеге арналған тосын сыйымыз ол мұхтар мен айсұлудың ешқайда кетпегенін әжесін өздерімен бірге той саяқатын алып кеткісі келетіндерін әл білмей. қазір жаннаның пәтерінде ұшу болып жатқан шығар бейне байланыспен сөйлесі өтті, сен ойлап тапқан шығарсың наташа солай ма жоқ бұл талғаттың ойлап тапқаны талғат әрине жақсы жігіт ол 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 менің әдеби редакторым бар болғаны редактор ма болды ма сапар саған көп рахмет айтқым келеді не үшін натали осының бәрі үшін менен ақылдырақ болғаның үшін екеуміздің де жағдайымызды ойлап бәрін дұрыс шешкенің үшін дұрыс шешу дегенің не нәрсе бәрін дұрыс істеп жүрмін деп ешқашан ойламаппын Еш да дұрыс дегенім мені түсініп бірінші боп тоқтадың менің ақмақтық жасауыма жол бермедің менің болашағымды ойладың солай ғой ал керек болса мен өте дұрс адам екем ғой сен өте мейірімдісің сапар және ақылдысың сен өмір бойы досым ретіне жақсы көріп Ассаламу ассалаумағалейкум аға алейкум ассалам мен Талғатпен танысқаныма қуаныштымын ал біз кетейік сапар иә yeah, әрине талғатпен кітабымның атауын талқылауымыз керек иә әрине кешке кездесерміз жарайды сау болыңыз иә маған қайғылы хабар айттыңдар бірақ қандай жағдай болмасын өмір жалғаса береді қазір мына есіктен мұхтар мен айсұлу кіріп келсе ғой мен дүниедегі ең бақытты әже болар едім біз осындамыз ой бұл қалай болғаны сізді қатты сағындық менің қымбатты сүйікті әжетайым бұл маған ба расымен де келіп қалдыңдар ма Жоға, сендер мен алдадыңдар жанна индира бұлар нес? мама бұлар ешқайда кеткен жоқ онда мен жаңа ғана кіммен сөйлестім бізбен біз осында кафеде отырдық олар сізді тастап ешқандай да той саяхатына бармаймыз деді кеткен жоқ па неге себебі сізді күттік неге мені күтесіңдер міне мынау үшін сіз бізбен бірге барасыз альбина тәте және бұл біздің сүйікті әжемізбен бірге бірінші той саяхатымыз болмақ қараңдаршы фильмді қазақ тіліне аударған хабар агенттігі жүрсем қайда ойда сағындым ғой сені келді Құралайдай көрікті ардағымсың жүрсең де сен қайда барсаң